қыпшақ, маңғыт, найман, керейт, қанғылы, ән сондай басқа ертедегі рулар екі халықта да сақланылған. Ноғайдың өз өкіметі болған өмірлерде қазақлар, башқыртлар, қырғызлар, татарлар, ноғайлармантар байланыс тұтқанлар, әм бүнге дейім олардың тарихында, әм маданиятында ноғайлы деген шақлар беркіп қалған. Көдейін біз ноғайларды жоғалтып алдық деп ойладық. Ноғайлар татарға ауысып кетті ме, әлде бұл дүниеден өтіп кетті ме деген ойда болған едік. Бізде мектептерде, мысалы, әсіресе қазақ мектебінде батырлар жыры, ноғайлар жыры деген жиі айтылады. Қобыланды, Алпамыс, Ертарғын, Қырымның қырық батыры, Ерсайын деген сияқты көптеген поэмалар бар ғой. Соны қазақ балалары жатқа біледі. Сонда ноғай деген сөз жиі кездесіп отыратын. Сонда біз ойлайтынбыз, бұл халық бар ма екен, жоқ па екен деп. Бар екенін көріп қуанып отырмыз. Келесі мәселе, мынау манағы мен айтып кеткендей Шоқан Уәлихан 19-шы ғасырда былай деп айтады. Онсан ана белгілі жыр бар ғой қазақта. Онсан ноғай айырылды, қазақ сартқа қайырылды деген көңірінде жылады деген әржанды бір сөздер бар. Сол қазақ ноғаймен айырылғанын көпке дейін уайымдаған сияқты, көпке дейін ұмытпаған сияқты. Себебі 19-шы ғасырдың өзінде, 19-шы ғасырдың өзінде Шоқан Уәлихан былай дейді. Раздел ноғаев и казахов дейді, до сих пор дейді, у ақсақалов исторгает слезы дейді. Исторгает слезы деген ол Шоқан Уәлиханның қателескен жоқ. Ол жай жылады емес. То есть қатты уайымдады, қатты жаңағы туған інісін жоғалтқандай соны қапаланды деген ой ғой. Соңғы заманларда Қазақстанда ноғай тематикасымен қызықсыну сезімі өскен. Ер жүзінде ноғай қалмаған деп ойлаған қазақлар ноғайдың барлығына, өмірлерде адасып қалмай тілін, дінін, әдет жолын сақлағанларына, сақланғанларына ақ жүректен қуанадылар. Сонымен біргесіне бүгінде Қазақстан үкіметінде өзгарылатаған бары көрнекілі әм ұлы ілімі конференцияларда ноғай әлімлері қатынаспай болмайды. Биыл Қазақ хандығының 550 жылдығы тойланып жатыр. Сол мақсатпен Қазақ хандығы біртен қазақ болып туған жоқ. Сондықтан ноғай халқында бұл тарихи жолға өзінің үлесін қосты. Сондықтан біздер ноғай халқы қазақ халқының жаңағы қосылатын жерлері, тарихы, тілі, діні, мәдениеті, сол сияқты соның жерлерін көрейік деп антропологиясы, этнографиясы. Сол мақсатта біздер осы жерге келіп, және осы деректі фильмді әзірлеп жатырмыз. Біздер бұл жолы осы экспедиция барысында осы ноғай халқының жырлары, соның ішінде Досмамбет жырау, Қазтуған жырау, тағы басқа жыраулардың жырларын естіп, соның ішіндегі жаңағы жергілікті жер атау, су атауларын, сонымен бірге халық атауларын, ел атауларын, солардың бәрін қарап, сонымен қазақ халқы мен ноғай халқының бірдей тілдер, не мағынаны білдіреді ол тілдер, салт дәстүрін, әдет ғұрпын қарап, енді біздер осы экспедиция қорытындысы бойынша бір жаңағы деректі фильммен қоса ғылыми да өзіміздің баяндамамыз болады деген ойда. Қазақ жерінде ноғайларда тұрып жатыр. Олар қазіргі уақытта ноғай қазақ болып айтылады өздері сұраған жағдайда. Сіз кімсіз, қай русыз, қай тұқымсыз дегенде олар бізде ноғай қазақпыз дейді. Ноғай қазақлар, бұл ру көпілер ноғайдан туған. Әлігі заманда олар ұйымласып Қазақстанның номай кесек ерлерінде яйылып яшайдылар. Бөтенде ноғай қазақлардың саны Күнбатар Қазақстан областінде көп. Олар бізде төртке бөлінеді: Қояз, Қостанбалы, Қазанғұлақ, Үйсін ноғайлар. Енді сонымен бірге осы Бөкей ордасы ауданында, яғни бұрынғы Бөкей ордасы, Бөкей хандығында бұнда қарағаштар тұрады. Ноғай қарағаштар тұрады. Соның менің нағашы әжем, яғни анамның анасы қарағаш ноғай. Сол Бөкей кезінде, жәңгір кезінде бұлар осы Қобан ноғайынан Астрахынға келіп, Астрахыннан ары қарай хан ордасына, Бөкей ордасы хандығына келген. Сол жерде оларды жаңа қарағаштар деп, немесе балталшылар деген, яғни олар үй салған, жаңа бау-бақша еккен, ұста болған. Әлінгі дейін олардың кәсіптері, антропологиясы сол сақталып, әлінгі дейін олар сол жерде өмір сүріп жатыр. Үйкен қызықсынуман, Орал телерадиокомпаниядың басшысы Аслан Губашев, бізім әлімлер, тарих әлімлерінің докторы Рамазан Керейтов, әмфилология әлімлерінің кандидаты Шайдат Курмангулаваман хабар құйып, тарих, маданият, әдебиет тармақлары бойынша сұрауларды көтерділер.
Біріншілей, сізге қош келдіңіз деймен Ноғай юртқа, Ноғай елге. Дайым да бізім халқы қазақ мүлетіне сүйініп, қуанып елғады. Солды да, мүненешін жүгін сіз экспедиция шыққасыз. Ноғайлар ман бірнеше юртларда, Ноғайлардың бірнеше юртларында болдыңыз. Солды да, мүне Ноғай ман қазақ мүлеттің қайдай юқлығын, қайдай айқасылығын беркітер едіңіз. Әлбетті бұрынан алып бізім тарихымызда да, тарихта да көп елыққамыз ол затлар мүне әлмілер айтып бізге белгілі. Солды да, сіз мүне өз журналыңызда кетсеңіз, қайдай мақала язва азырленесіз? Біз Ноғай халқы туралы бұрыннан білетін едік, туысқан екенімізді. Мысалы, қазақ поэзиясы өзінің бастауын Сыпыра жырау, Асан қайғы, Қаз туған, Доспамбет, біз барлығымыз осы бір бастаудан шықтық деп есептейміз. Бірақ Ноғай халқының қазіргі жағдайы, қазіргі тұрмысы, олар туралы біз білмейтін едік. Осы сапар, міне бүгін 5-ші күн Ноғайлардың арасында жүргенімізге көп нәрсені көрдік, ұқтық, түсіндік, аңладық, сіздер айтқанда. Бұл өте жақсы болды бізге. Бізде Орал қаласында, Орал шаһарында Дана Каз деген журнал шығады. Біз тарихи тақырыптарды жазамыз. Соның ішінде ағайын халықтардың тарихына көп көңіл бөлеміз. Мысалы, бізде Түркиядан Осман Гөндіз Акин деген авторымыз Түркиядағы Ноғайлар туралы мақала жазған еді. Башқұрттар туралы жаздық. Енді міне Алла қосса Ноғайлар туралы сериялы материал болады. Алла қосса осы көрген білгеніміздің барлығын жазамыз. Сол күн қонақларды Ноғайдың тарихлық ері, ата-бабалардың қалған кие топырағы Ажы қалаға кеттілер. Қазақ бауырдаслар икон ес беріп, құлақ салып, қарт кешудің қырында орынласқан ақ мешіт, әжілікке еланған әжілердің ебек ел ақында хабарлар тыңладылар. Біріншілі елар сау осылар кегендеріне еллары осын қайыр деді. Ян тартпаса, қан тартады деп соғайтады. Міне кегендер ол білмеге. Біз енді қарағанда қазақларда да, Ноғайларда да со бір руларды аттарда бар, еме руларда бар. Айтпаға оларда да со міне қайырғы көр Найманов сұраса Қазақстанда біледілер. Керей десең біледілер. Қоңырат десең де біледілер. Дөрмен десең біледілер. Қайсы бір сайтайын байыс десең біледі. Түрлі-түрлі руларды оларда да бар, бізде де бар. Ем тарихта да белгілі олар қайтып айырылып қалғандары сонда өздері. Оларда ерлер де бар. Ноғайдан айырылдық деп. Ноғайлар деп Ноғайларда болып қалғанда олар қазақ жүз болған, біреу, екеу, үш жүз болған. Олар жүз, кішкене жүз деп айырылып қалады. Сонан себеп олар, мен сау осы айтама, оларды әлімлерде де келгенлерге білмеге бізді. Қован Ноғайда, олар болағанда Күмі Ноғайда, болғанар Еділ Ноғайларда, енді болақ Қара Ноғайда, онда да болақлар. Білгілер келеді. Білгілер ол арызат. Біз білге, я, қайтып Россияда яшайтарымызды. Россия, мен айттым, мен оларға сөйлеген айтқанда интервью бергенде. Біз тең халық болып жасаймыз Россияның конституциясына көре деп. Бізде бар тілді сақлағанымыз, әдеттерімізді сақлағанымыз, жазуларымыз да бар, телевизиямыз да бар. Озатларды айттым. Сұлтандарды білгілер келеді. Бізде орды болғанмен қазақтарда да бек не алал адам. Міне шө не шөл білдірмей болмайды өзін. Кең халық. Келселер, барсалар, міне қош келді айтып шығады. Сол заттар барды, бір-бірімізді тартырады. Ем, сол байланыстар тек білемен бірлікке, жақсылыққа жол беріктер. Ем, яғыларда Путин мен Назарбаев расқанда да, олда арызат, онда сүйеміз. Неге десе, Путин біздей халықларға да есте берді. Ноғай ардарына қалада бірген айтқан митингде ескерім бар. Біледі халықты икон государства болғанымызды, затымызды. Сол заттарға мен шүкір деймін. Қазақ пен Ноғай мүлетінің арасында міне бұрыннан алып әдебиет ақында айтқанда көплеген мына эпос болсын, бұрынғы дастандар, ерлер сақланылған, олар бүгінде міне білмеге сүйген болар, Ноғайлар міне сөйлеуге дейінде несі мен қайды бай міне мәдениет сандығыман мақтанма болатаған. Сау осындар ұзақ елді қысқа етіп келгендеріне. Ноғайлар бауырдастарымызды таниет, білік деп кегендеріне сау осындар. Олар бәрі Ноғайлармен де, Россияда тұратан Ноғайлармен де танысып келетірлер.
Эм, олардың да үйкен сейірі бар, ноғай қайтып яшайды екен, не затлары барды, адабияты барым, маданияты барым, санияты барым, кім ол сол затларда кім құлығы деді, не зат сақманған деген сорауларды олар маға адабият ақында берілер. Сонан себеп, мен айтпайман, олар білмей берген деп. Олар қастуғанды біледі, сыбырай ерауды біледілер. Олардың ойы мында сақланған мекен солар деп біледі. Сонан себеп, олардың сүйтіп сейірісініп, сондай сораулар бергеніне, менің бір ойым бар, олар бізбен тар байланысқысы келіп, бізбен қатынағысы келген келеді. Не десең, біз өзіміздің алимлеріміздің ақында айтқым келеді. Насыпхан Хусиновна Суюнова бірнеше конференцияға оны шақырып, оны біліп, бірнеше конференцияда қатынадылар. Міне, біз 2014 жылда еткен конференциямызға оларда номай болып келіп, қатынастылар, таныстылар, білділер. Сол байланыс сөйледі барады. Мен со татымлық болсын, халықтың арасында тынышлық болсын. Емде көгіміз таза болсын, арамызда суықлық болмасын бір заманда да. Хабарласуда Орал телерадиокомпанияның басшысы Аслан Губашев. Кезеген журналистің басты мақсаты өзінің мұраты орындалса деген тілек болады. Егер біз өзіміздің жолға шыққаны алдындағы өзіміздің мұратымыздың бар түгелде орындалды. Біз кімді көрдік? Біз өзіміз сияқты ноғай жұртының қонақ жайларын көрдік. Біз өзіміз сияқты ноғай жұртының амандығын көрдік. Біз олардың жүректерінің тазалығын көрдік. Көңілдерінің ақтығын көрдік. Пәктігін көрдік. Біз үшін бұл үлкен экспедицияның басты мақсаты осы болатын. Негізі төрт кесекке бөлінген ноғайдың бастан азынан бет өткен жоқ, аз қиындық болған жоқ. Сол қиындыққа төзіп берген халықтың қайсарлығына, батылдығына риза боласың. Енді осындай жерде ең бастысы біздердің ойлағанымыз тілі қандай. Басқа жұрттың ортасында отырған ноғай өзінің салт-дәстүрін қалай сақтады. Болашаққа қандай мақсат қойды, қандай мұраты бар болашақта, келешектегі жоспары қандай. Енді осы мақсатта келгенімізде мен ойлаймын, біздің экспедицияның барлық жігіттері бір ауыздан біз сөйлескенімізді айтып отырмыз, біз өзімізге адамды көрдік. Біз өзімізге жүрегімізге жақын ұлтты көрдік. Осы жағын алғанда әрине біздің мұратымыз орындалды. Алаңда алаң алаң жоқ, ағалам ордам қонған жоқ. Атамыз біздің сүйеніш, күйеуде барып болған жоқ. Анамыз біздің бос туған, келінде болып түскен жор. Қайранда менің еділім, қайранда менің еділім. Қарға бойлы қас туған, қарға бойлы қас туған, батырға болып өскен жұрт, кіндігімдай кескен жұрт, кір қоңымдай жуған жұрт. Қарғайдан садақ будырып, қылшанын допқай толтырып, жанға да сақтау болған жұрт. Қайранды менің еділім, қайранды менің.